Сәлем достар, сіздермен Айгерім. Бүгін біз сіздермен өте дәмді, сочный болып шығатын қарыннан салат дайындайтын боламыз. Бұл салаттың дәмі шынымен де өте ерекше. Видеомды соңына дейін қарап, жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Алда көптеген ерекше рецептермен бөлісетін боламын. Жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп кетіңіздер. Бізге қажетті заттар: піскен қарын, 2 дана пияз, 1 сәбіз және болгар бұрышы. Ең алдымен піскен қарынды турап аламыз. Мен алдын ала қайнатып пісіріп алдым. Мінекей, осындай көлемде етіп турап шығамыз. Енді пияздарды тураймыз. Пиязды бірінші 4-ке бөліп аламын. Сосын жеке-жеке осылай дәу-дәу етіп турап шығамын. Мінекей дайын. Енді 1 сәбізді теркадан өткіземіз. Салаттың заттары туралып дайын тұр. Қазір осыларды қуырамыз. Болгар бұрышын ең соңынан қосатын боламын, сондықтан артынан тураймын. Табамыздың астын жағып, аз мөлшерде май құямыз. Май қызған кезде қарынды саламыз. Араластырамыз. Үстіне 1 ас қасық соя тұздығын құямын. Араластырамыз. Піскен қарын болғандықтан көп қуырмаймыз, 5 минуттай ғана қуырамыз. Қарынның дәмі шығу үшін күтпей ғана салатын боламыз. Артынан тағы да саламыз, сондықтан аз ғана салыңыздар. 5 минуттай уақыт өтті, пиязды саламыз. Араластырамыз. Пияз бен қарынды тағы да 5 минуттай пиязымыз жұмсарғанша қуырамыз. Бетін жауып қойсаңыз да болады. Үшінші сәбізіміз саламыз. Жақсылап бір араластырып аламыз. Тағы да 5 минут қуырамыз. Енді бір ыдысқа 1 ас қасық томатты салып, үстіне кішкене су құямыз. Екеуін жақсылап араластырып аламыз. Мінекей дайын. 5 минуттай уақыт өтті. Енді дәмдеуіштерін саламыз. Жарты ас қасық тұз, қалауларыңыз бойынша қара бұрыш, кішкене қызыл бұрыш. Енді жақсылап араластырамыз. Араластырып алдық. Енді дайындаған соусымызды құямыз. Араластырамыз. Суы тартылғанша баяу отта 5-10 минуттай қуырамыз. Бетін жауып қоямыз. Салат қуырылғанша болгар бұрышын турап дайындап қоямыз. Бұны да үлкенірек етіп турап шығамыз. Мінекей дайын. 5 минуттай уақыт өтті. Суы тартыла бастады. Болгар бұрышын салатын боламыз. Араластырып 2 минуттай қуырамыз. 2 минуттай уақыт өтті. Салатымыз дайын. Астын өшіреміз. Осылай ыстық күйінде немесе суытып жесеңіздер де болады. Өте дәмді болып шығады. Дайын салатымызды тарелкамызға салып, ұсына берсеңіздер болады. Салатымыз дайын. Өте дәмді болып шықты. Ас болсын.